Екіншісі, екі баланы өлшеп салыстырады, жарай ма? Екінші топқа сызғышты алып, кітаптарының ермен дәптерлерінің ерін салыстырыңдар, жарай ма? Соның жетекшісі Бекболсын Мирлан. Дәптердің ені 17 сантиметр, ал кітаптың ені 20 сантиметр, 20,3 сантиметр. Қайсы үлкен екен? Кітаптың ені үлкен. Жарайсың. Екінші бала, бізге қандай бөлшек берілген? Қараңдаршы тақтада қандай бөлшектер берілген? Жоғары жағында. Жай бөлшектер берілген. Жай бөлшектерді біз не істейді екенбіз? Ондық бөлшекке айналдырады екенбіз. Жарайсыңдар. Енді тақтаға шығар, бірінші топтан Назир шыға ғой. Біріншісі. Бөлшек деген сөз шықты, жарайсыңдар. Енді балалар, сендер тақтада не көріп тұрсыңдар? Ондық бөлшек. Ондық бөлшектерге не істеніп тұрмыңдар? Қосу және азайту. Жарайсыңдар. Ендеше балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ондық бөлшектерді қосу және азайту. Жарайсыңдар. Балалар, сабағымыздың мақсаты ондық бөлшектерді қосу және ондық бөлшектерді азайту алгоритмін үйрету. Ондық бөлшектерді қосу мен азайтудың қасиеттерін қолдануға дағдыландыру. Өте ерте заманда балалар белгілі бір заттарды санау мақсатында натуралсандар пайда болды. Одан кейін оларды бірде-бір бөлікке бөлу үшін жай бөлшек ұғымы пайда болды. Сауда мен техника дамыған заман болғандықтан жай бөлшектерді қосып азайту өте ыңғайсыз болды. Сол үшін бізде ондық бөлшектер пайда болды. Бұл туралы Рим жазушысы Цицерон былай деген екен: бөлшекті білмейінше математиканы білемін деп ешкім айта алмайды деген екен. Келешекте балалар, сендер сыныптарын жоғарылаған сайын физика, химия деген пәндер оқытады. Сол физика, химия деген пәндерде ондық бөлшектер өте көп қолданылады. Сондықтан қазірден бастап сендер ондық бөлшекке амал қолдануды жақсылап түсініп, үйреніп алу керексің. Енді ондық бөлшектерді қосу және азайтуда кітаптарыңды аша қойыңдар. 27-ші бетте алгоритмі көрсетілген. Қандай алгоритмдерден тұрады? Ондық бөлшектерді қосу немесе бір ондық бөлшектен екіншісін азайту үшін төмендегі алгоритмдер қолданылады. Біріншісін оқи ғой, Ермахан. Бөлшектердегі өттерден кейінгі цифрлар санын теңестіру. Екінші топтан оқи ғой. Білесіңдер, таныстыңдар, иә? Енді осы алгоритмдерге байланысты біз есеп шығарайық. Мысалы, мен көрсетейін. Мысалы, 3,7 қосылған 2,651 деп алайыншы. Мына жақта екінші алгоритм бойынша нөлдерді біз қосамыз, е? Қанша нөл жетпейді мұнда? Дұрыс есептеу үшін 2 нөлді қоямын. Енді 0-ге 1-ді қоссам, 1 болады. 0-ге 5-ді қоссам, 5 болады. 7-ге 6-ны қоссам, 13 болады. Балалар, үшінші алгоритмде айтылған үтірдің астына үтір қоясыңдар деп, е? Міне, үтірден кейін мен міндетті түрде үтір қоямын. Және өздерің байқағандай, мен санның астына сандарды толығымен көшіріп жаздым. Барлығы бірдей болу үшін. 13, бірі ойда. 3-ке 2-ні қосасыңдар. 5 ойдағы 6 болады. Қандай бөлшек шықты бізде? 6,351. Енді дәл осы бірінші топқа 634-ші жаттығу, екінші топқа 635-ші жаттығу. Ортадағы қаламсап әдісі арқылы орталарынан тек қана бір бала шығады да жауаптардың барлығын оқып береді, жарай ма? Ақынданған өтір ойынын ойнап тастайық. Сендерге мына тақтада және үлкен тақтада және кіші тақтада есептер берілген. Мына жақта үтірлері қойылмаған екен, не болды? Үтірлері жақынданып қалыпты. Енді біз осы жаққа бірінші, екінші топқа бөлініп үтірлерін қойып шығайық. Мен сендерге алдын ала берейін. Алдарына. Мына жақта қай жақтан қойып екен? Жарайсың. Екінші топқа айтасың. Амырхан шыға ғой.
амалды орындап бересіңдер. Бірінші топ сендерге амал берілді, әзірше бірінші топ орындайды. Қазір есептеп шығарыңдар. 6,3 азайтылған 2,3 қосылған 7,5. Және мына тақтада тұрған қай жауап сәйкес келеді, соны айтасыңдар, жарай ма? 17,5 азайтылған 2,5 қосылған 13,182. Балалар көріп тұрмасыңдар? Назерке саған көріп тұрғанша көшіріп жазып бере ғой топқа. Амалды орындап, қай жауапты дұрыс деп табасыңдар, соны айта қойыңдар. 8,8 жарайсыңдар. Жауап тексеріп көрейік, дұрыс тауыпсыңдар ма? Төртінші жауапты аштым. Төртінші жауапта не деп тұр? Дұрыс деп тұр, жарайсыңдар. Демек сендер дұрыс жауап бердіңдер. Енді балалар, биылғы жыл қандай жыл? Қандай жыл? Барыс жылы. Жарайсыңдар балалар. Енді барыс сендерге теңдеу алып келіпті. Осы теңдеуді топ бойынша шығарып дұрыс жауабын айтыңдар, жарай ма? Мына барыс бірінші топтық екен. Ортасын ашсаңдар, міне барыс есеп алып келген. Екінші барыс сендерге алып келген. Ойланып ойыны. Тақтада сендер ондық бөлшектерді азайту және қосу амалдарын көріп тұрсыңдар. Және оң жақта жауаптары тұр, иә? Сендер дұрыс жауабын тауып, сәйкестендіру керексіңдер. Жауаптарыңыздан қазір бірге тексеретін боламыз. Екінші топ. Екіншісі 1,5 жарайсың, 1,5 емес, 1,5 бөлшек дұрыс оқимыз. Үшіншісі 0,1 жарайсың. Алма ағашы, балалар тақтада алма ағашы бейнеленген. Егер қызыл алманы таңдасаңдар, мен бәрін түсіндім, көңіл күйім тамаша екен. Сары алма, мен көп нәрсені түсіндім, үйрендім, көңіл күйім жақсы. Жасыл алма, мен түсінбедім, көңіл күйім жоқ деген. Алдыларында